Ұлттық банктың филиалына тұрғындардан кей жерлерде 200 теңгелік қағаз ақшаны қабылдамайтындығы туралы шағым түскен. Шын мәнісінде 2006 жылы шығарылған белгілі бір банкноттардың күші жойылғанымен, дәл осы номинал әлі де заңды төлем құралы болып табылады. Осы ретте мамандар 2006 жылғы 200 теңгені қабылдамаған жағдайда қарастырылған жауапкершілікті еске салды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Ақпанның бірінші жұлдызынан бастап ұлттық банктің филиалдары 2006 жылғы үлгідегі 2000, 5000 және 10000 теңгелік номиналдарды айырбастауды түпкілікті тоқтатты. Яғни бұл ақшалар айналымнан мүлдем алынып тасталды. Бірақ орын алған өзгерістің дәл сол жылы шығарылған 200, 500 және 1000 теңгеге еш қатысы жоқ. Аталған купюралар қазіргі таңда да заңды төлем құралы ретінде қолданылады. Дегенмен Қазақстандағы кейбір сауда және қызмет көрсету нүктелерінде тілге тиек етілген банкноттарды жеке тұлғалардан қабылдамау фактісі тіркеліпті. Сізді с поступлением в Национальный банк Казахстана. Соңғы кездері ұлттық банктің филиалдарына 2006 жылы шығарылған 200 теңгелік банкноттарды еш жерде қабылдамай жатыр деген шағымдар жиі түсіп жатыр. Осы орайда сауда қызмет көрсету саласы өкілдеріне және екінші деңгейлі банк қызметкерлеріне айтарым бар. Бұл купюралар әлі де айналымда және олар заңды түрде төлем құралы болып есеп осына ескерсеңіздер деймін. Ал егер ескерілмесе, Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 206 бабына сәйкес жаза қолданылатын болады. Жаза айыппұлмен шектеледі. Мәселен, шағын кәсіпкерлік субъектілері немесе коммерциялық емес ұйым қызметкерлері қолданыстағы ақшаны қабылдамаса, 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Ал орта бизнес өкілдеріне 27780, ірі кәсіпкерлерге 69450 теңге төлеу міндеттеледі. Енді екінші деңгейлі банктер мен банк операцияларының жекелеген түрлерін жүзеге асыратын ұйымдарға тоқталайық. Егер олар банкноттарды қабылдаудан және айырбастаудан бас тартса, 140 мың теңгеге жуық айыппұл арқалайды. Сондай-ақ ұлттық валютаның естелік банкноттарда заңды түрде айналымда қалып отыр. Олар 20 000, 10 000, 5 000, 2 000 және 1 000 теңгелік қағаз ақшалар. Осы ретте толық ақпарат алғыңыз келсе, Қазақстан Республикасы ұлттық банкінің сайтына кіріп, ұлттық валюта бөлімін таңдаңыз. Сөз соңында айта кетейік, 2006 жылы шығарылған 500 теңгелік банкнот осы жылдың маусым айында айналымнан алынып тасталады. Кейін аталған купюра 3 жыл бойы тек ұлттық банк филиалдарында қабылданады. Дана Сәлімқызы, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.